Шығыс Қазақстан облысында қорада тұрған қойға қасқырлар қырғидай тиюде. Соңғы 3 күнде 3 шаруашылықтың 50-ден астам ұсақ малын өлтіріп, тағы 20 шақтысын жаралап кеткен. Тарбағатай ауданы Ахметбұлақ ауылының халқы түн ішінде түзетін түз тағылары тыным бермей қолымыздағы малымызды құртып бітетін болды дейді. Қасқырлар әбден басынған. Бұл ауылды бара-бара адам жейді. Ауылдың ішіне кіріп 80 бас қойды қырып кетті. Қандай шара қолдану керек екенін ауыл адамдары білмей отыр. Балашаға үшін асырап отырған малды қасқырға беріп отыра бергіміз бе? Бұл бейнегадырдағы жайрап жатқан мал иесінің айтуынша, қорадағы қойын 1 қазан күнде қырып салған. Бұдан кейінгі күні 2 үйдің ауласына түскен түз тағысы тағы да 4 қойдың тамағын тіліп кеткен. Мұндағы ел бөрілер бұған дейін де ауылға тыным бермегенін айтып отыр. Қазір аудандық төтенше жағдайлар бөліміне хабар беріліп, арнайы аңшылар шақыртылып жатыр. Өйткені малшылардың қолында заңды қару болғанымен оны қолдануға, қасқырдатуға рұқсат жоқ. Үйлерінде қарулар бар кейбір адамдардың шаруасы, бірақ оларды алып жүруге рұқсат берілмейді. Және шекара маңайында атуға болмайды. Ең маңызды жаңалықтардан хабардар болыңыз. Жаңа бейне жазбаларды өткізіп алмау үшін YouTube-тағы арнамызға жазылып, лүпіл қойып, қоңырауды басыңыз.